Жалпы Қазақстан бойынша 97 мың шақырым автокөлік жолдары бар. Оның 23500 шақырымы республикалық маңызға ие. 2020 жылға дейін осы жолдардың 5000-ға жуық шақырымы жөнделуі тиіс. Ал Шығыс Қазақстан облысында мемлекеттік нұрлы жол бағдарламасы бойынша 407 шақырым республикалық және 216 шақырым облыстық деңгейдегі жол толық жөнделеді. 2015 жылдың соңына дейін Семей қаласынан Жарма ауданы аралығы және тас кескен бақты халықаралық дәлізінің күрделі бөліктері жаңаланба. Дәл қазір жол жөндеу жұмыстары жүріп жатқан жерден әріптесі Олжас Керейхан бізбен тікелей байланысқа шықты. Олжас, қайырлы күн, сіз эфирдесіз. Рахмет, Эльвира. Армысыздар, ардақты ағайын. Иә, ұлы Жібек жолының сілемі саналатын шығыста көлік тасымалы мен көлік инфрақұрылымы ерекше маңызға ие. Соған сәйкес автокөлік жолдарын жөндеу және салуда қарқын ала бастады. Тек осы жылы облыста жол құрылысын салуға 1500 адамнан 600-ге жуық техника тартылған. Дәл қазір біз Өскемен, Риддер және Ресей шекарасына дейінгі автокөлік жолының бойында тұрмыз. Ерекше маңызға ие, жалпы ұзындығы 105 шақырым болатын жол жыл сайын жөнделеді. Биыл бұл жолды жалпы орташа жөндеуден толық өткізіледі. Соңғы жылдар жалпы облыста және республикалық маңыздағы жолдар жөндеуде неміс технологиясы қолданыла бастады. Оның ерекшелігі қиыршық тас аралас топыраққа арнайы эмульсия қосылған материалды көлікке тиеген соң араластырып сол қалпында жолға төсейді. Одан соң жоғары қысыммен жаймалайды. Ал мұндай жол сақты қылдаған сарай аз бен жаздың аптап ыстығына шыдас береді. Жалпы облыста биылғы және болашақта қанша шақырым жол қалай жөнделетін Қазақ автожол ұлттық компаниясы облыстық филиалының директоры Серік Ақтанов мырзадан білсек. Серік Қасымбекұлы, жалпы облыстағы жолдардың жөнделуі және маңыздылығы туралы тоқталсаңыз. Республикалық маңызы бар жолдардың Шығыс Қазақстан облысы бойынша құрамы 3414 шақырым болады. Қазіргі негізгі бағыттарымыз ол мемлекеттік бағдарлама орталық шығыс, Астана, Павлодар, Семей, Қалбатау, Өскемен қалаларын жалғайды. Бұл жолдың ұзындығы 407 шақырым. Биылғы жылы осы бағытта Семей қаласынан Павлодар облысының шекарасына қарай 53 шақырымды іске қосамыз. Және ары қарай жалғастырып жоба 89 шақырымға Павлодар облысына жететін болып бітеді. Оның үстіне Қалбатау Өскемен арасындағы жолдың да жобасы дайын. Екінші бағыт тас кескен бағытында жолында. Бұл жолдың біз биылғы жылы 80 шақырым түгелдеу қайта жөндеуден өткізіп қосамыз. Және орта жөндеу түрінде биыл облыста 216 шақырым жол іске қосылады. Бұның негізгі бір бағыты Өскемен Риддер бағыты түгелдей орта жөндеуден өтеді. Сондықтан биыл біз облыс бойынша республикалық бюджеттен қазавтожолдың бағдарламасы бойынша 350 шақырым жолды қайтадан жөндеп өткіземіз. Соның арқасында біздің болашақта биыл жылдан бастап осын үлкен кеден орналасқан аймақ шығыста Майқапшағай, Бақты кедендер арқылы транзиттік тасымалдау өте жоғары көлемде өтеді деп ойлап отырмыз. Енді басты қойылатын талап сапа ғой. Бұл жерде жаңа мердігерлерге қандай талаптар қойылып отыр? Қазіргі мемлекеттік қаржы бөлініп біз келісімшартқа отырғаннан кейін негізгі талабымыз сапаға. Бұл сапаның өте жоғары болуы, қазіргі жүк тасымалдың көбеюі, жүктің бір өске түсетін салмақтың көбеюі байланысты біздің күнделікті жұмысымыздың бір негізгі талабымыз осы. Оның үстінде біз уақытында жұмысты жаз айында істеп жылы кездерінде бітіруіміз керек. Сондықтан осы екі талап бойынша мердігерлермен күнделік жұмыс істеп жатырмыз. Рахмет, істеріңізге сәттілік тілейміз. Иә, облыстағы жолдарды жөндеуге тек биыл республикалық қазынадан 13 миллиардқа жуық теңге бөлінді. Мердігерлер анықталды. Қазір осы жұмыстар жол бойында қызу жүріп жатыр. Көлік және тасымал инфрақұрылымы саласының мамандарының айтуынша, осы қарқыннан таймасақ облыстағы автокөлік жолдары 2020 жылға дейін толық салынып бітеді. Ал жол мұраты жету. Эльвира, Астана. Рахмет, Олжас. Шығыс Қазақстан облысынан бізбен тікелей байланыста әріптесім Олжас Керейхан болды.